Менин жанрым күнделік. Осындай атаумен Атамекен өнер ордасында шығармашылық кеш өтті. Кеш иесі театр және кино артисі Асанәлі Әшімов. Мәдени шара сахна саңлағының 85 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған. Асанәлі Әшімовтың есімі өнер сүйер көпшілікке жақсы таныс. Әсіресе ол сомдаған кино кейіпкерлерінің бейнесі көрерменнің мәңгі жадында. Жайық жұртшылығына әсіресе Қызжібек фильміндегі Бекежанның рөлімен танымал. Бір сөзімен айтсақ, ол кино театр саласында өзінің өшпестей қолтаңбасын қалдырды, ізін салды. Үлкен тұлғалардан қалған Анторин бар, Ноғайбаев бар, солардан қалған тұлға ғой бұл кісі енді. Ұзақ өмір ғұмыр берсін. Қазақ өнеріне, әсіресе театр өнеріне, кино өнеріне бір адамдай көп еңбек сіңірді. Сондықтан да мынау Асекеңнің тойы елдің тойы. Тойымыз той қыласын. Бүгінде осы ізбен өсіп өнген жас таланттар қазақ кино өнерінің жоғары деңгейде дамып, алыс жақын елдерге атағы шығуына атсалысып жүр. Жаз айында Алматы қаласында басталған мерейтой енді еліміздің батыс қақпасы Орал шаһарында жалғасын тапты. Қазақтың атын бүкіл әлемге жариялатсаңыз, сіздің шәкірттеріңіз қазір соны жалғастырып жатыр. Аға, қоңырауыңыз жақсы болсын. Сіздің шәкірттеріңіз сізден тәлім тәрбие көріп, театр кино өнерінің қырсырын үйреніп, ары қарай жалғастырып жатыр. Сол үшін де ел жұртыңыз сізді жақсы көреді. Үлкен ғұмыр тілейміз, өнердегі қанатыңыз талмасын. Ақжайық жұртшылығы сізді әркез қуана құшағын жая қарсы алады. Шығармашылық кеште Асанәлі Әшімовтың сахнадағы сомдаған бейнелері, кино өнеріндегі кейіпкерлері туралы деректі фильм көпшіліктің назарына ұсынылды. Өткен ғасырдың орта тұсында киелі өнерге қадам аттаған ол әлі де көрерменнің көзайымы. Тағдырдың сыйы мен сынын қатар көтеріп, қайтпас қайсарлық мінезімен де өзгелерге үлгі. Өнер халықтыкі, ал саф өнердің иесі де халық. Сондықтан өзімнің шығармашылығым туралы елдің алдында есеп беру менің міндетім, дейді кештің иесі. Әр уақытта бұл елге мен қонақ болып келмейм, бұл өлге мен бала болып келемін. Еңбегіміздің бәрі сіздер үшін, халық үшін жасалған, халықпенен тіл тауып, халық рахаттанып, сенің өнеріңе баға беріп, рахмет айтып отса, біз өнеріміз өсе береді, арғай жандана береді. Қазақстанның жерімен мақтанамын, кеңдігімен мақтанамын, халқымның дастарханымен мақтанамын. Қай жерде болмасын, халқымды көтеріп жүруге тырысамын. Халықтың атынан сөйлегеннен кейін сол халықты бір үлкен дәрежеде көрсету менің азаматтық парызым. Театр және кино өнері майталманның мерейтойына арналған шығармашылық кештер еліміздің өзге де өңірлерінде жалғасатын болады. Ақболат Мұстажабұлы, Алтынбек Тынышқалиев, Аида Сағидолла, Ақжайық жаңалықтары.